НАСА Марс ғаламшарындағы ауа қабатының өзгерісін зерттеуге арналған зонд ұшырмақ. Мэйвен атты қондырғы қызыл ғаламшардың өткенін зерделеуге, сол арқылы ондағы климаттың өзгеру сырын ашуға арқау болады. Бір кездері Марс атмосферасының жердегі ауа қабатынан да тығыз болғандығы белгілі. Ғалымдар осы зондты аттандыру арқылы қызыл ғаламшар эволюциясын тереңірек зерттеуге үміт артып отыр. Аппарат қарашаның 18-інде Канаверал мүйісінен ұшып, ғарышта 10 ай болмақ.